Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Түбі түркі, түлегі жылқы болған, талай ақынап, талай батыры қатар шыққан, біздің атағынан түркетін керемет ауыл, Құлымбет ауылы тұрғындары ассалаумағалейкум деп қол соғайық ағайын. Рахмет. Ал құрмет ағайын, бүгінде мынау баршамызға белгілі Құлымбет елінде жалпы 2006 жылғы түлектер 90 жастары араға 20 жыл салып, осы ғой өмірдің де нандырмағы, жұлдызын жарқыратып жандырғаны, 20 жыл, 20 көктем, 20 жазда сан түрлі болды олардың тағдырлары. Сан түрлі өтке олар өткелдерден, ызғарлы өтті дағы көктем күннен, 20 жыл сағыныштан, 20 жыл уақыттан соң сағынышпен, жемелді сырайтығы өткен күннен деп бүгінде мынау жалпы 2006 жыл түлектер 90 жастары 20 жылдық сағынышпенен, достық сағынышпенен, балалық сағынышпенен келіп отқан жайты бар ағайын. Мынау Мұқағали Мақатаев атамыз айтады: бір топ достарды көргенде бар екенсіңдер, нар екенсіңдер, ірі екенсіңдер, тірі екенсіңдер, мынау достық сағынышқа шөлдеп жүр екенсіңдер дейді ағайын. Бүгінгі достық сағынышпен келіп отқан жалпы 90 жастары мен көп созбай, әдептен озбай, ендеше бүгін той қуанайық, шаттанайық, би билеп әуенімен ән салайық, ендеше құрмет қошемет астында бүгінгі жалпы 2006 жылғы түлектерді қарсы алайық деп, құрмет қошемет астында ортамызға бірінші түлегіміз, бүгінгі достығына сеніп тұрған, қуаныштан ортамызға еніп тұрған, ендеше мен Мұратов Дулат ағамды шақырайын, Тәуелбай Тандыбұлақтан келіп тұрған деп, Мұратов Дулат ағамызды қол сол қошеметтеп қарсы алайық. Кейінгі түлегіміз құрмет қошемет астында Келжалиев Фархат ағамызды қол сол қошеметтеп қарсы алайық. Бәлгіл аста тату тәтті сайыр өскенбіз, бір сыныптан бір сыныпқа бірге көшкенбіз. Ой, рахмет. Кейінгі түлегіміз көңілі таудай тасып келген, мынау бүгінгі достарымен кездесемін деп 20 жылдық болады деп 2000 километрді басып келген, мынау достары үшін сонау Рудныйдан қалтасына долларларды басып келген деп кейінгі түлегіміз Әбдіров Берік ағамызды құрмет қошемет астына шақырайық. Рахмет. Кейінгі түлегіміз көңілі таудай жайнап келген, бүгінгі 20 жылдықты тойлап келген, ендігі мен ортамызға Баймырзаев Жаңабек ағамызды шақырайын, Құлымбетті ақ дикосын шаңғытып айдап келген деп бір қол сол қошеметпен қарсы алайық. Ой, тамаша. Ендігі түлегіміз сонау Қазақстаннан келіп отқан ағаларымыздан қалмай, сонау Тәуелбай Ұшқыдық елінен келіп отқан Өмірзақов Бадырхан ағамызды құрмет қошемет астында қарсы алайық. Рахмет. Құлымбет туған өлкем, әрқашан сен деп өтем, қолымнан келгенінше мен саған қызмет етем. Сәл ұзап кетсем сеннен, қошағыңа ұмтыламын, басқа елде жасасам да, мен сені сағынам дейді ағайын. Бүгінде мынау Құлымбеттің тұрақты тұрғыны болған 90 жастарының бірі, 2006 жылғы түлектердің бірі. Құрмет қошемет астында жалғасып, Самат ағамызды қарсы алайық. Ал құрметті ағайын, ендеше мен ортамызға мынау дауысы естілетін анық қырдан бірінші көрінеді таныс болған, ендеше бүгінгі 20 жылдықтың аруларын шақырайын, Ақпан тегін орамалға ауыстырған деп, құрмет қошемет астында мен ару қыздарымыз Тұтқабайды Гүлдерхан апамызды шақырайық. Қол соғайық ағайын.
кейінгі түлегіміз Қанатбаева Жадыр апамызды қол соғып қошеметтеп қарсы алайық. Кейінгі түлегіміз сонау Аяқұдық елінен келіп отқан Жорабекова Санабай апамызды қол соғып қошеметтеп қарсы алайық. Бірге көшкенбіз, түлеп ұшып сол мектептен жан жаққа кетіп, 20 жылда келеміз деп уәделескенбіз. Ой, тамаша. Ал құрметті ағайын, мынау алтын ұяң құшағыңдаш, мейірің шаш, бауырыңа бас. 20 жыл бұдан бұрын талмай шашып көмір нұрын, арман өрге қанат қаққан, өмірден өз орнын тапқан, қыран қанат түлектерің, жайып жарқын жүректерің алдарыңа келіп тұр, тағзым етіп, ыстық сәлем беріп тұрды бүгінгі ортамызға 90 жастары өздеріңіздің 20 жыл алдын ұшырған түлектеріңіз келіп жетті ағайын. Бүгінгі түлектерге айтарымыз, әрқашан бақыттары баянды болсын, ендігі өмірлері әнді болсын, жайда өскен қызыл гүлдері сәнді болсын дейміз ағайын. Мынау 20 жыл ма, әлі де 40 жылдық, 50 жылдық, жарты ғасырлық, 60 жылдық мерейтойларды тойлау нәсіп етсін деп қаламыз ағайын. Кешегі мен бүгініңді ескердің, мәртебесі мереймен өсселдің, жас мінезі жадыраған әр үмет, көптен күткен мереге қош келдің деп және бір рет қол соғып қошеметтеп қойыңыздар.